Ужин дайындайын деп фарш шығардым. Мә, морозильниктен жаман суық қойып, қатып қалдым. Сосын картошканы алып келдім жылатып. Айтып қояйын, пюре болмайын. Пюре болды, езілмеймін. Енді не боласың? Кішкентай кезіңде не боламын деп армандап едің? Ғарышкер боламын деп армандаған. Мә, қуды, мына қуды тесіз қуырып тасташы мынаны. Иә, действительно, қупты ғой деп картошканы бәрін ашып тастадым да, сонымен суға барып жуып, су құйып, тұзын салып, газға қойдым. Сосын кейін сумен тағы да нан алып келдім. Е, нан қашаны тұншықтырады қазір сен суға? Тағдырым сондай шығар. Мә, езілмейтесіз кеше. Тағдырымна мойын ұсынған нан, нан айналайын деп осылай фаршқа қостым, тұз бұрышым салдым, сосын чеснокты алып келдім. Бөлшекте, бөлшекте, аяйсың ба? Е, чеснок ұрыс бастамай тұр дедім, жұмыртқаны алып келді жарып, араластырдым. Котлет, матлет, сатлет істейін дедің ба? Иә, деп сковородканы шығарсам. Маған блины пісіреді негізі. Негізі блины пісіруге алғасың сен. Жоқ, котлет пісіруге де болады екен деп сковородка жылап тұрып, котлеттердің екі жағын қуырып алдым, сосын кейін пісіп тұрған картошканы майға қуырдым. Е, пістік қой біз, неменеге тағы қуырып жатсың? Күшті болады, күшті болады деп қызартып тұрып қуырдым. Суға салдың, майға қуырдың, тағы да буға салмадың ба? Кім картошка, өз өзің қолыңа ұсташ. Ұстай алмайды екен. Сума бір бәле алып келіңдерші, мына что-то өз өзің ұстай алмай жатыр. Сұмырай. Мынандай мощный ужин шықты. Ас болсын, сіздер де жасап көріңіздер, өте дәмді.